Достар, yes, түсті новый. Мына жақтан гигант шықты. О, мына сундук енді бес дегенің везучий еді. О, салам алейкум. Салам, достар, сізбен бірге мен, Нера. Біз бүгін, достар, Стик Вар Легаси деген ойынды ойнамыздар. Сіздер, достар, лайк басып, подписаться етіңіздер. Ал ендеше біз видеоға кеттік. 93 пен 294 өтеміз бүгінгі бөлімде. Нормалдан енді гигант прокачать етейік. Сосын мынаны, содан соң мынаны. Болды, ендеше жеңуге дайынмын. Ну, бірінші уровень всегда сынау. Ой, жай екен. О, достар, мына қылат секілді вампир мен зомби сияқты андай бір түрлі бір нәрсе бар екен. Адамдар жаман жиналып жатыр. Кеттік ендеше, так, келіңдер, келіңдер. Бір бірлеп. Нә. О, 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 о. Нә. Нә. Уф, уф, ой, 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 қақтырып жатсың, қақтырып жатсың. Туф, щитпен алға, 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 алға. Болды, нормально шашып жатыр. На. Не істесек болады екен? Ага, менде идея бар. Так, былай. Ой, мә, ана жақта мынау келе жатыр. Ой, ё-моё. На. На, ё-моё. На. На, болды, өлді. Керемет. Мә, сындыра бердік мыналарын. Болды, алға, алға. Болды, болды, қоя салыңдар, қоя салыңдар, тастай салыңдар. Өз бізде армия кәдімгідей азайып. О! Мына жақтан гигант шықты. Не дейін гигантқа енді? Салам алейкум. Енді давай. Ей, давай атып тастаңдар мына самурайды. Один боец отравлен. Ох, минус гигант. Ема, анау прям. Ой, ой, зомби дәу шыққан несі? Мәндер. Ха, гигант керек бізге. Гигант. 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 Ай, ай, блин. Давай, дамаг, давай. Хороший. Хороший. Болды, болды. Отдых, отдых. Мә, отдых болады сендерге. Болды. Дұрыс. Да, изи катка болды. Төрт тастадық, енді 294 арт ойнаймыз. Сол себепті ойнаған екен, оказывается. Бұның жағын білмеген екенмін мен. Каплитон емес, мынау керек, мынау керек, мынау керек. Мынау керек. Болды. Екі двойной галактический ма андай. Гравлетический ма бір нәрсе. Война, короче. Война. О! На, короче. Мә, төртеу, үшеу екен. Бір санамаппын. Ох, хедшот. Ой, ой. Хедшот. Ха-ха, изи хедшот. На. На. Да, да, мен осы жақта күте тұрамын. Так, енді төрт каплитон келу керек. Бұның өлеңге сай қазір келеді бәсе. А, шетел жоқ. Басқаша екен. Ё-моё, мәңдер бәріне лақтырып бере салайын. Мәндер жей беріңдер. Мен тәтті емеспін. Дәм тәтсіз. О, сорлы жегім мен, ай. О, екеу келе жатыр. Ойбой. Кетіңдер, ей, кет, кет, кете бер, кете бер. Братандар, келіңдерші. Көмектесіңдерші маған. На. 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 Е, өлтірсек. Найс, найс. Вот, найс. О, шетел ес. Вот, все. И она мертва. Или мен түсінбей жатырмын. Ну, мынау максимум емес. Или максимум. Кәдімгідей прокачанный, короче. Ну. Тоқты, а, тоқпен осы от, қайсысы мықты? От вроде как, а? Плюс Не о, бұларды негізі су тоқтатады ғой. Су жоқ, бірақ бізде ше. Су скин қашан қосады екен, қызық. Кейін қосады деген ойдамын ондай скинді. Мен әлем тауып алдым, ха. Тоқ бар, су бар, ой, от бар, мұз бар. У, салам алейкум. Маг дәу ма или маған көрініп тұр ма жай? А, жоқ, нормально екен. Маған жай көрінген ғой, значит. Давай, давай. По центре, давай, күйдіреміз бұл бәлелерді. Нәндер. Ох, магқа тидім, әдемі. О, мені өлтіріп тастады, сорлы. Өшетел. Мы отомстим за брата. О, все? Ой, даже түн батып өлген жоқ қой. Ой, таң атты. Непонятно, короче. Либо түн, либо таң. Және 393-тен. Да. Біз сундук ашамыз, достар. Иу. Әдемі әдемі скиндер түсіріп алады деген ойдамын. А, открыть, давай, бір нәрсе түс, давай. Давай, давай, давай. Ту, дым нормальный нәрсе түскен жоқ. Давай, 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 түс. А, нормально, мынандай зомбилар түсіп жатыр маған. Жақсы бұлар. Бір скин түссе, әдемі болар еді. Ох, ох, мынау жесткий, көп алмас түсіп жатыр маған. Керемет болды. Әлі 16 бар. Мынау бар менде. Анау да бар. А, жоқ, анау скин емес екен. Мхм. О, мына скин бар менде. Мына да бар. О, алмаздар береді екен ғой маған. Керемет, көп алмаздар береді маған. Ох. Ой, немене мынау? 25 ақ ақша түсті. Ой. Давай, нормальный нәрсе түсіңдерші. Ой, бір жын сияқты алмаз. Хотя бы 100 бір сундуктан 100 алмаз түсінші. Ауырады. О, нормально, нормально. 100 130 алмаз түсті. О, әдемі. Ну, нормально. Давай, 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 не түс. Маған андай вампирның. Ох, мынау, мынау. Ох, мынау, мынау. Е, анандай түсті, керемет вообще. Жестко. Тағы бір скин түсші, по-братски. Қандай прям. Вампир, так, мынау қандай вампир жоқ менде вообще. Бәрі бар ғой деймін. Ох, ох, вообще мына сундук әлем екен, найс. Сегізінші цифр везучий ғой, давай. Ё-моё, жетінші сан жақсы ғой негізі. Давай. Давай, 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 ё-моё. Тоғызыншы цифр жақсы екен негізі, оказывается. Алтыншы цифр көрейік. Бұдан нифига түспеді. Быт нәрселер түсті. О, мына сундук енді бес дегенің везучий. Е, достар, мына екеуі түсті. Найс, керемет. Тағы қандай түседі? О, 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 мынау вообще кайф. Мынау да кайф, бірақ анаған жетпейді. Достар! Yes! Түсті новый. Ема, әдемі екен мынау. Гидроглевический яромечник қой. Еще мынау түсті. Ма, найс, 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 керемет екен. Давай, тағы бір нәрсе түсті, давай. Так, так. Ох, нормально, екеуі түсті, керемет. Давай, соңғысы. Новый скин, давай. Кереметін бердің, иә. Эй, ладно, нормально. Оған да мен рахмет айтамын. Не, достар, бұны дейтін тестировать етеміз ал, келесі видеоларда. Гальванический, ой, мынаған анау негізі мықты. Бірақ мынау да жақсы. Міне, маған мына, так, мынадан вампир жоқ екен. И мынада. Мынада жоқ екен. Мынада жоқ екен. Е, 2335 тиын болды. А, тиын екен, тиын. Маған алып алайын ба? Не? Мынаған бар. Мынада бар. Маған или мынаны алып алайын ба? Или ладно. Ол жақтарын көре жатармыз. Ал, достар, сіздермен бірге болған мен, Ира. Лайк басып, подписаться етіңіздер. Ал ендеше сау саламатта болыңыздар, достар.